Шығыс Қазақстан облысында 71 елді мекенді су басу қаупы төніп тұр. Жергілікті әкімдікпен төтенше жағдайлар департаменті мұны болдырмау үшін дайындықты алдын ала бастап кетті. Мәселен, арықтарды тазалап, оларды тереңдету, сондай-ақ өзендердің жағалауларын бекіту жұмыстары қолға алынды. Ал аймақтағы 102 көпір мен 1503 су өткізгіш құбырдағы судың деңгейі жауаптылардың тұрақты бақылауында. Қазір 71 елді мекеннің 15-іне төнген қауіп-қатер жойылды. 46-сында қауіп барынша азайтылды.